Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер! Мен сіздерге бүгін салат істеп көрсетемін ба деп жатырмын. Ол үшін бізге қияр, помидор, редиска қажет. Барлығын ұсақтап, ұзын ұзын қылып турап аламыз. Мен бүгін бірінші қиярды турадым. Қиярды осылай турап-турап, ұзынша соломкалап қылып тураңыздар. Ірі қылсаңыздар да, майда қылсаңыздар да, өз еріктеріңіз. Мен редиска, өзімнің огородтағы редискам, сол үшін күнде салат істеп, осылай жеп тұрамыз. Көктем кезінде адамдар көп әлсіреп, витамин қажет болады. Сол кезде жеуге кеңес беремін. Осылай дәміне, татымына қарай тұз сеуіп, майонез құйып, жақсылап араластырыңыздар. Міне, біздің салатымыз дайын. Ас болсын! Сіздер де жасап көріңіздер, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар.